елордадағы экспо орталығында автокөлік көрмесі ашылды үш күнге созылатын көрмеге сауда көліктері мен өзге де түрлі техникалар қойылған көпшілік тюнингтен өткен ретро модельдерін тамашалауға мүмкіндік алды шетелдік компаниялар автокөлікке арналған қосалқы бөлшектер мен керек жарақтарды да ұсынып отыр бұдан бөлек арнаулы көлік құралдарының ішінде жолдарды сыпырып тазартатын машиналар мен қоғамдық техниканың үлгілері көрмеге қойылған мысалы тәжік компаниясы өздері шығаратын автобустар мен троллейбустарды орта азияға экспорттауды көздейді тәжікстанда жылына жүз автобус өндіріледі екен түркияның акия компаниясы әлемнің он мемлекетіне өз өнімдерін экспорттайды олар негізінен еуропа мен балтық елдері мен африка биыл біз өзбекстан қырғызстан мен қазақстанға автобустарды экспортқа шығаруға жоспарлаймыз душанбеде 2018 жылдан бері 300 дей автобус халыққа қызмет көрсетеді